Мына кеш жарық аға. Иә, армысыздар. Ағайындар. Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Аға, ұзын сапармен Атыраудан Аққосын құралар келіп кетті, ата жолдықтар. Жаңа ғана осы вокзалға апарып тастадым, шығарып салдым. Сізге рахметін жеткізіп жатыр. Негізі сізбен кездескісі келген аға. Ішінде деген бір өкініштеу ма, ренжіс пе, көре алмай кеттік дейді де келіп. Соны сәлемдеме сондай. Өзіме де ыңғайсыз болып қалды айналып келгенде. Бірақ енді Құраннан сұрады, өздеріңізден соған жауап ішінде. Иә, бар болсын, бар болсын деген бұл шынында бұрынғы осыдан бір шамалы бір екі жыл бұрын ба болса, мен қайта сол құмар едім да сол өзім кездесуге. Бұрынғы ағылдан ашылған десе соны қалай да сол үшін енді мен шынында ол ғашық едім сондай ауылдан ашылдым деген аққу болсын сұңқар болсын әйтеуір қалай да біз осы ата жолының мына хикметті білімін ата жолының алла тағала берген нығметін қазақ халқына қалай да ашу бұның енді бұлақтың көзін ашу ғой бірақ енді оның қалай сығады бұның бәрі құдайдың қалауымен болады ғой сөйте сөйте түсіндіріп қазір мен қаншама адамдарды өзім соңынан қалмай жүріп әйтеуір келген адамдарға тіптен өзімше болып бір барымды айтып бір жеңілдік жасап алған күні сонымен ол болмайды екен да адам өзі ішкі дүниесінде болу керек дайындық болу керек бір екінші жағынан бұның енді өзінің қағидасы бар қағидасы қалай біз енді үйреніп қалғанбыз кезінде аспаннан кәдімгі салып өткізіп бізге түсіре салды да нұр ата жол жұрттың бәрі көріп келіп қасиет көшедегі үлкен бұры кеше болды ешқандай білімде жоқ ешқандай бір бұл қасиеттігі өзің кім екенін танымай жүрген жесірлер күйеуінен ажырасып келген қыспаққа түскендер солар келді да ауылдың алдынан ашылады да бір орамал тартса болды керемет жұрттың алдынан шығып ақыл айтып кетеді да мен соған ауылдың кезінде айттым да бұл қалай сонда деп бұл қалай мүмкін емес қой оны айттап қолында біреуің жарасып әрген соны сипай салса міне жазып кеттім соны суретке түсіріп алып ауылдың алдына келіп мен жаздым деп жатады да мен айтамын ол мүмкін емес қой ол онда адамда бір білім болу керек қой соған байланысты деп та қандай нәрсенің болсын өзі білім болу керек не нәрсенің білімді алла тағала ол бекер жаратпаған ғой қандай нәрсенің өзі білім болу керек деп соны сол кезде ақыл айтатын өз құлақ қалайын деп жүргендер сен ең бар осы қойшы дейді да бірақ енді мен сонда да қоймадым осы бата деген қайдан шығады анау осы қаяқтан пайда болады деп сол кезде көп нәрсені мен түсінбейтін едім шынымен түсінбеймін жан дейді жан дейді ол бір аспаннан түскен еді бірақ ол кездерде мен өзімнің қатарымда жалпы өзімнің тұстастарымда ең бір білгішім біреу болдым да өйткені қолымнан тоғыздыру өнер келеді бүкіл адамдардың бәрі маған бір тәуелді артына көлік мінгені болсын басқа болсын соның бәрі не нәрсенің бәрі нәрсе соны меңгеру осы мына орыстармен таласып тұрып өлерді меңгеру сондай бір енді алланың берген қасиетті ғой енді сол сөйтіп жүріп кейін осы мындай жағдайға түсіп мына рухани өмір деген мен үшін үлкен бір таңсық болды бірақ енді екінші жағынан алдында да айтып кеттім ғой мынау жиендеріміз де осындай көтеріліп ауру болды тұқымда сөйте сөйте бұның бәрі мен өзім сол жас кезімнен арман қылатын едім да осы мына жынды енді ол шизофрения оны емдеуге болмайды оны деп біздің енді шешесі біз бала кезімізде бізді көтеріп бақты ғой сол кісі де күзбенен көктемде көтерілетін тұғын енді бала кезде мен сол енді сіңіп қалған ғой бұл ауру неге енді емделмейді деген ол мүмкін емес деген бір мен іштей бір сол немен келді мен осы ата жолымды меңгеруіме себеп болған сол бала кезде ана іштей қалыптасқан адам қойған мақсат мінекей ал дұрыс ата жолы келді екен демек әруақтардан хабар болады екен онда неге оны емдеп көрмес пе екен деп соны мен бір 7-8 жылдай тәжірибе жасадым шынымен оны меңгеруге болатынын дәлелденді сөйтіп сол маған көп нәрсені айналып келгенде сол мына көтерілген аналар біз сен жындылар дейміз ғой соларды үйретті да енді оларды мен енді солардан үйрендіңіз мен солардан үйрендім көп нәрсені мына тылсым деген қандай болады хабар қалай келеді деп өйткені таң атар кезде мына таң намаз болады ғой сонан бір жарты сағат бұрын ол сол ғана өздері қозғалыс болады жарты сағат па 45 минут мына жындардың әлемінің сөйтіп қашан күн шыққанша қозғалады арпалыс болады сол уақыттарда мен үнемі аңдып жүріп жаңағы көтерілген ауыл сөйлей бастайды да
қасына қоям, өзімше біз орташ қойған бөліп, соң қасына отырып алып әңгінесем, ол бір жинан айтады, менде болса, ой, кәм, енді өтірік айтуға тұра беретті, менде сүйткен, менде бүйткенім деп, наша шексе, мен өмір тышым шеккен, менде шеккен деген, ой, ол деп сүйтіп кәмгі, кәмгі осындай өтсам, анау сенетті бір кезі сол бар ашып тұрады ішіндегі. Ол қылмыс қалай жасаған, қалай кіргенді, сөйтсем оны түсінбей жүрсем жандар сөйлейді екен да. Мұны соған осы өзің бір мезгілі болар. Адам мезгілі болар, сосын кешкі мынау күн батар кездегі таң күні осы екі ортада. Енді қалғаны сөйлейміз, сөйте-сөйте олардың әрқайсының өзінің қылығы болады екен, ол ішке кірі болады екен, ол жылан болып бейнелене болады екен, оны бірте-бірте осының бәрі бірте келді, ол тәжірибемен келді. Маған енді көбіреулер осындай жағдайда айтады да енді мұның бәрін меңгеру үшін ілімді болу керек дейді да. Яғни әлемдегі бүкіл әулие әмбиелердің мына осы жаз солардың бәрін сол тек кім қалай қай уақытта қандай амал жасап соның бәрін білсең соны ілім деп атайды дейді да. Сонда ілім дейді. Мен талай осы тарихатшылар мен де кездестім, ағам бар, сенде ілім жоқ дейді. Сосын мен олар айтам, сендерде амал жоқ деп. Енді кейіннен қарасам қарай адамда мына егер де санда білім болмаса, сенің оның амалы, қасиеті ол қонбайды. Сен енді тек білімді адамның, білімді біреудің, сен соны атқарушы ғана боласың да. Жын деген сол екен. Сүлеймен пайғамбарға жындар мен шайтанды барған құрылыс жасайтын, сәулет жасайтын жындарды бағындырды. Суға сүңгитін шайтандарды бағындырды дегенде, мен өле айттым, ана қазір масқап сияқты. Ол бұл жындар деген бізге көрінбейтін бір құбылыс деп. Сөйтсем, жындар деген құрылыс жасайтын сәуле өнерлі адамдар ғой. Адамдар сол заманда болған. Соны Сүлеймен пайғамбарға бағындырып берген. Өйткені сонда мен түсіндім, жындарды бағындыру үшін Сүлеймен пайғамбарға бақсылық болған ғой. Қазір енді соның әдістерін, тәсілдерін меңгеріп, ана отырған кез келген көтерілген ауруға, мысалы мен қасыма үлкен спорттан кәдімгі керемет жігіттерді алып екіп барамын да, мен соның қасына барып әңгіме айтып отырамын, аналарға барып аналар төбелесіп кетуі мүмкін да. Қаршы ол менен қорқады. Себебі неге? Сол олардың өздерін сондай ішкі дүние болады да, қарама қарсы. Яғни құранның қуаты сенде тұр ма, ілім тұр ма, ол жындар сені онсыз да ана іште тұрғанын біліп тұрады. Жан деген адамның өзі сегіз түрлі қасиеті ғой. Сегіз сезім жынды айналып келгенде осы біздің қазіргі ата жолымыз болсын, мейлі қандай білімді қауым болсын, мейлі мынау ел билеушілер болсын, мейлі діншілер болсын, мейлі соғылар болсын, ол мына жын деген Алланың бізге берген айбат қуаты бар амалдарды. Сол амалдарды біз жынымызды тазарт меңгеруімізге кісілікке айналуымыз керек та. Енді ол жынды кісілікке айналдырмау үшін әйел мен еркек сияқты мына шайтанды соған жұқып қойған да. Ол енді біздің денемізде енді шайтан көп әйелдердің қанынан пайда болады да, ал жын деген енді еркектен пайда болады. Сондықтан мына мужжина атына сатана дейтін себебі сол шайтан мен жынында соның сатана сонан пайда болады. Сондықтан біз қазіргі жағдайда біз өзімізді керемет адам санаймыз да, ол бүкіл бір шама білмесе әулие бір керемет сондай жетістікке жеттім, бірақ біз өзімізде тұрған сол мынау аманат жүктегеннің өзі құранда тұрған аманаттарды тауларға жүктедік, ұсындық, көктерге ұсындық, олар бас тартты, адамдар оны қабылдады. Себебі ол білімсіз, сондай білімсіз жанжал дегенде, сол жүк біз ата-бабамыздан қалған жындар қуат бар ғой, қозғалыстар, оларда біз ата-бабамызда ондай білім болған жоқ. Сол жынды оларда ана амал әрекеттер болды, әрекет болып ол бір қимыл қозғалыс болып біз енетті, біз соны біліммен басқаруымыз керек. Біз білім арқылы сол қуаттарды енді белгілі бір неге жұмсау, қасиет деген өзі сол ғой. Ол тұрған қозғалыс, ол бәрін біліп тұр. Сен темір өнер неғылдың ба, ол қозғалыс соның бәрін кейін Сүлеймен пайғамбардан келеді ғой. Оның бәрін ол меңгеріп тұр, неғып тұр, бірақ соны білім арқылы жұмсау керек. Оны пайдалы іске де жұмсауға болады, оны зиянды іске де болады, оны адам өлтіруге де болады соны. Ал енді шайтан деген оны бізге енді не болды, ол жәннаттан бері келе жатқан адамға теріс ақпарат беріп тұрады. Яғни ақыл, мына қазақта айтады ғой, үйдегі қабырғаңнан ақылдас дейді. Ақыл мына сезім тұрғыда әуелі дамиды да, бірінші әйелден пайда болады. Ақыл әйелден. Біздің ақылшы әйеліміз қайда барсақ та, мына дүние тұрмысында еркек ол әйелден артық ақыл бола алмайды дүние тіршілігінде. Сондықтан енді осының бәрін тепе теңдігі меңгеру бүтіндікке айналу үшін біз өз барлық осы кезінде ата бабалардан қалған мирастарын бәрін, шариғатымыз бар, басқасы бар меңгеріп, бірақ әр ұлттың өзіне тән өзінің белгілі бір сондай адамдық жүйесі болады. Яғни айтқанда оны нравственность дейді, адамгершілік. Қазақтың өзінің адамгершілігі бар.
Енді біз қазіргі уақытта біз сол адамгершілікті, қазақтан адамгершілікті ұмытып алдық та, біз орыстың адамгершілігін алдық. Біз ана Еуропаның адамгершілігін алдық. Сүйіп-сүйіп болды, кешегі атажолдың құлауының өзі себеп сол да. Біз сол адамгершілікпен біз мына текті қазақ болғымыз келді де, соның бәрін құлатып алдық. Енді қазіргі жағдайдағы біздің осындай әлі кездесу болмайды деген, өйткені бұның өзінің деңгейін сатып алды. Классика өдірін. Бірінші класс, екінші класс ан деңгейін алып өтіп. Енді жетелеген ит қора құрмайды деген бар қазақта. Мен көп жетелік көрдім. Сол шәкірттердің енді 90% құлатып алдым да. Себебі неге? Ол Айболат ананың бұлай істеме, мынаның осы деп, аянына деген түсіне дейін жорып, алдын салып беріп отырдым да. Сөйтіп бір уақыт қырған кезде ол жетістікке жақ тазарады, жеткен кезде ол енді өзінше әрекет қылса дүние тұрушын кетеді де, ананы үзетті, сол кезде әуіз қақпанға түсіреді де, болды. Онан керінше мына ата жолына жалпы қоғамға зиян тиетін құпия түрде ол әуіз аяқ астын дайындап шығарды да. Сондай ең көріп келдім, сондай жеткізген, мен айтам өзім әйелімді. Мен бір деген қайта сол күнәден арылсын деп отырмын ғой. Соны әйтеуір Құранды да оқытқан жоқпын, сенің уақытың жоқ, мына жұртқа қызмет. Сөйтіп сөйлеп жеткізіп алып, ең соңына барып өзіме қарсы шыққан кезде тілім істедім деп алдым. Сонымен бірге маған ерген шәкірттердің бәрі соған еріп кетті. Өйткені олар бәрін дейді, бізге ақпарат алып тұр Құраннан. Бізге сол дұрыс. Ал тоқ бүгін болды ажыды құлады деген. Сол сияқты осындай сынақтарға түспесін, біздің өткен қателігіміз қайталанбасын, қазір мен осы қойып отқан дәрісін әркім өзі ақылмен шешу керек, өтіп келу керек, шынығуың керек. Яғни сен мысалы сенің өзіңе тән сынағың бар. Бірақ жалпы бізге ортақ қағида бар. Арам тамақ жемеу, тақуалықты меңгеру, осындай өзінің амалдары бар, мен отырмын. Сосын әрқан әрі қарай өзі тылсымнан сен өзің әруағыңа жалғану, саған ақылды өзің тағдырыңның әруағын беріп отырады. Сол соны шешіп болды тұрған есеп қой. Сол арқылы амал қылып отырсаң, сен бірте бірте сол деңгейге келесің де, енді саған аманат жоба түседі. Яғни сен бір амалдарды атқаруың керек. Ол саған ғана тән. Сол уақыттарда ғана біздің басымыз қосылады. Өйткені сол уақыттарда біздің басымыз қосылады, сол кезде сені тәрбиелеп ұстаймын. Яғни маңдай көзді ашу, шындық келтіру. Шындық келтіру деген не ол? Қазір мына неге болсаң біз басымдық танытып жатырмыз. Қазіргі жерде мына өтірік ақпаратпен бәрін толтырып болдық кеңістіктің. Мына қазақ халқы өзі біз мына орыстардан келдік, өзіміз мына бос кеңістіктеріміз алып келді, толмаған бұрынғы ата-бабаларымыз алған дәстүрін бәрін ұмыттық. Сөйтіп келген кезде осы мына біз егемендік алдық дедік та, бірін бүкіл әлем есік ашып жіберді та, сол тұрған бос кеңістіктер немен біз алдық та, анау масқаптық үлгіні алдық. Ана жас балдарды алдық та, иә, жас балдарды алдық, олар ілімді, олар керемет әулие қылып қойды. Сөйтіп те қазір мына білімділер бар, олардың ол арам жерлер басқа жоқ, олар білімді талант бар ғой. Біреу жазғыш, біреу әйтеуір осындай, біреу іскер. Осылардың бәрін алып та біз қоғамның басына басқарушылық деген төрге озды. Енді осыдан кейін біреу латын таңбамен сені бақытты қыламын деп, бұлардың бәрі бақытсыз өздері. Сөйтіп отырып та енді талант қой біздің елбасымыз Назарбаевқа берген қаланы салды, ол бірген оған берген Алла тағаланың жобасы ғой. Біз қазақ осылай дамуы керек, астана салыну керек, осындай болу керек. Бұның бәрі жобаны әркімге бермейді, бұны Назарбаевқа берілді ғой. Бірақ сол соны жобаны атқарып ортасына келген кезде біз Назарбаевты әулие қылып алдық. Өйткені астанаға қарсы шығып еді, ол дұрыс болып шықты. Анаған қарсы шығып еді, оған дұрыс болып шықты. Шекаралардың бәрі дұрыс, енді соны емдеу ғой. Соны бекітті, сөйтіп оған берілген осындай дүние тіршілік етті. Ал енді бұған қосымша осы ата жолынан біз хабар алып беретін Құдайдан осында хабар алып отыратын біз қазақ халқын рухани түрде тәрбиелейтін біз соларды тәрбиелеуіміз керек еді да. Оған осының басына ақын жазушылар, олар дарындылар шығу керек үлкендер. Біз үлкендердің бәрі қарама қарсы жоғалып кетті де, оның өзінде қатындар келді оның орнына. Түк білімсіз кәдімгі осы мен бата алып беріп жатырмын, осылар көріпкелдер жалпы көбейіп кетті, солар алды да осы бос кеңістіктің бәрін толтырып алды да, енді қазір ненің не екенін білмейтін дәуір да. Біз қазақ халқын солай мәңгіптендірдік. Біз адамгершілік мына рухани қалай қай жерден шығам дегенде, яғни рухани аштыққа ұшырадық та, қазір біз отырған мына халықтың осы айтып жатқанын бәрі біз ана ел билікті ауыстырамыз, оған өйтеміз, осы мұнайдың ақшасы бізге деген артығымен жетеді жерден. Ол Құдай беріп жатыр ғой. Оның шаруамыз жоқ, осының бәрі артығымен жетеді, біз бақытты боламыз деп жатыр да. Оған қазір келеміз аға.
Көрдің ба? Көрдің ба? Осының бәрі неге бастайды тұрды? Бірінші экономик, сонан кейін саясат болу керек деді да, біз ұйықтыда сол экономикамызда, біздің саясатымызда адамгершілікті, адамды құндылықтарды жоғалтпауға, біздің ұрпақтарымызды, бақытты ұрпақты тәрбиелеуге, біздің тегімізді өсіруге, көбейтуге қызмет қылу керек еді ғой. Біз керінше сол тегімізді қазақ деген ұлтты жоюға қазір бәріміз қызмет жасап жатырмыз. Енді осындай жағдайда ата жолы бұның бәріне айналып келгенде, бұның ең негізгі осы рухани тұрғыдағы осындай қасіретке ұшырауға себепші қазір ата жолы осы кешегі сол Маңғыстаудан келіп жатқан, жан жақтан келіп жатқан сол аққу сұңқарлар. Себебі неге? Кезінде сол айтылды, кезінде әруақтардан ескертілді, шариғатқа бекем болды. Қазір бүгінгі жалып жатқан біздің осылардың тақуалықтарымыз бар ғой. Осы сендерге біз үйретіп жатқан мен арқылы бұның бәріміз кезінде орындадық. Біз бұдан өттік. Бірақ осы біз өткен кезде сол аққу сұңқарлар бізге қарсы шықты. Ауылдың қасында жүргендер, бұлар қумалар деді. Бұлар бұл үйтуге болмайды, бүйтуге болмайды, бізге деген дейді, түскен тек қалыпты мастықтан айықтыру керек, жаңа есін жинату керек, қалған өз құдай береді дейді деген. Баста ауылға солай айттың ғой, сен енді қалыпты оят, арақтар жалған. Қалған әруақтар. Арақ ішпесін. Иә, арақ ішпесін, тазарсын дегенде. Бірақ әрқайсысын жеке-жеке берілді ғой соның бәрін. Аманаттарымен осының бәрін тастап қойдық та, осылардың бәрі сөйтіп те теріс ақпаратқа жалғанып алып жұртты алдады, жалған деректер берілді, соны бұрмалады, енді осы тұрған тағдырларына оның бәрі жазып тұр ғой. Соны қарама қарсыдан оны өту үшін не керек енді? Білім керек бірінші. Білім керек, тазалық керек, тақуалық керек, әркім соны өзі өту керек. Тәуба керек, ана Құдаймен саудаласып, сатып алу керек, оның өзінің құпиясы болу керек Құдайға. Яғни аян түсі бәрі құпия болу керек та. Мінекей осы құпияменен біздің деңгейге, маңдай көзге олар өздері жету керек. Маңдай көзден хабар ала бастады ма, сонан кейін әрі қарай біз тәрбиелейміз. Міне болды. Маңдай көзге келді ма, демек ол өзінің маңдай көзге бостан бос келмейді, ол еңбекпен келеді ғой ол енді. Сол еңбек етті, қазір сен қанша уақыт еңбек етіп жүрсің ғой. Қызмет жасаған, сенен артық сауап жасап жатқан адам жоқ. Қарап отырсаң, осы бейне жазба арқылы халық қаншама оянып жатыр ғой. Бірақ сен әлі маңдай көзге толық ашылуға әлі жеткен жоқсың ғой. Сол маңдай көз сұрап айтып кетейін дедім маған. Негізі маңдай көзді мен таңғаламын да, жаңадан келіп жатқан адамдар осы зікірге сіздің қатысса маңдай көз ашылып кетеді. Иә. Мен қанша рет қатысып жүрмін, бірақ олар сияқты ішіне көрмеймін. Мен таңғаламын, олар қалай көреді деп. Мүмкін мен тақуалығым жетпей ма, мүмкін мен дайын емеспін ба, сіз бір сөзіңізді айттыңыз, 30 күн үзбей қатысу керек деп. Мен соны ойлап жүрмін, бір қатысып көрем ба деп. Жоқ, қатысып көрем. Бұл жерде былай, сенде қазір мына дәретіңді ұстап жүрсің, намазың бар әйтеуір, бірақ сен қандай жағдайда осының әлі келін таза емес, бәрі үйде іс бар. Ол дәретсіз жүреді. Әлі ана тамақ сен толық, мысалы біздер сияқты сен тамақтан жүрген жоқсың. Қиын да? Сен сияқты еркектер көп та? Егер де еркек адамға өте көп баяу ашылады. Бірінші таза тамақ болу керек та? Таза тамақ арқылы маңдай көз, өйткені қан тазару керек. Болмаса қан тазармайды. Енді маңдай көз деген ол кротовый нара дейді, ол деген оңай нәрсе емес, әлемізде табылмай жатқан, кезінде қанша әулиелердің өзі сүрінген ғой. Бірақ қазақ халқын қазір бізге осыны жеңілдік беріп отыр. Бұл не? Інжілмен байланысты. Бұл кіммен байланысты? Бұл Қисса пайғамбармен байланысты, маңдай көз деген. Яғни алты ақылдың толықтығымен байланысты. Сен ақылың қазір төрт ақыл сенде бар, жеке қазір қалыптасты, өйткені сен жиіркенесің, тақияны шешпейсің. Мынау былай айтқанда мынау жаманды, арамды көзің, жүрегің қабылдамай тұрады да, бар. Бірақ сенің жетең әлі толық емес, оған жеткен жоқ. Жете толыққан кезде санаға есік ашылады. Санаға есік ашылған кезде өзіңде сенде өзінің өзі хабар келе бастайды. Яғни сен мына періштелік дәрежеге қарай еніп өтесің. Періштелік дәреже, мысалы бала періште, баланы періште дейді ғой. Сол бала өзіңе сөйлеп кетеді да, кейде кейбір сөздерді айтқан кезде мен соған таңғаламын да, оны кім үйретіп тұр? Иә, сол неге ол періште? Сонда ол сол Құранда айтқан, алла тағала сендерге естірсе сендерге көкейге саламын деп. Балдарға көкейге салу арқылы сөйтіп тәрбиелейді. Құдай тәрбиелейді. Құдай тәрбиелегенде не? Құдайдың әруақ қолы. Әр баланың өзінің тегіне, әруағына байланысты сол белгілі бір қасиетті, белгілі бір текті меңгеруге осылай бейімдейді. Сол сияқты енді бізде сол шәкәрміз айтылған, жастық шаққа жеттім, балалықтан өттім дейді. Міне осының өткені енді оған қалғандай не? Сен қазір жас кезіңде де көлеңкелерің бар.
бұзық болдың, басқа не істедің, әртүрлі. Сен сол көлеңкелерді қуатты, сен кейін қарай соны жалғаның керек. Көрдің бе? Әрбір күнә саған 9 айда өзің жасаған күнә қайтып айналады. 9 ай сайын. Сен соларың бәрі өтуің керек сол кезде, сен өзің түсінде көрсетеді, сен баяғы бір жас, бала кезінде мектепте оқып жүресің, сол уақыттарын өтуің керек, балалық шақта ананың бәрін тауысуың керек. Өйткені ол сенен шыққан иістер, оның жақсы жаманнан сенен шыққан қуаттар ғой, калория. Сол калорияның бәрін сен меңгеруің керек. Соны меңгеріп болғаннан кейін барып, ен сен періштелік тұрғыда әуелі әмбейлердің әруағына жалғанасың. Мінекей. Ал оған дейін сен, және оған екі орта тағыны, оған дейін сен мұна өзің жеті атаны толжалғаны көріп, жеті толық болу үшін. Сен қазір жетен толғым ісін, сен жеті атаны толжалғанған жоқсың. Жеті атаны жеті бұдақтан толжалған кезде, жеті атасын білмеген жетесіз дейтін сөз, мұна білмеген дегенді біз ойлаймыз, атын жаттап алсақ болып, жоқ, сен білу, сен мұна, сен жалғаның керек, жеті атаңа. Рухани тұрда жалғаның керек, қабарғаның керек, оларға азық беруің керек. Соны Құранда ашықтан ескерткен. Ал олар дейді, дейді, Алла өзі асырайтындарға біз тамақтандырамыз ба, деп, ей Мұхаммед, деп ескерткен да. Алла өз асырайтында біз тамақтандырамыз деп, олар теріс айналады десең деген. Яғни пайғамбарымызда кезінде Алланың елшісі айтқан ғой, әруақтарға азық беру керек деген. Яғни дозақтан құтқару керек деген. Енді дозақтан құтқару керек дегенді, соны аштан ашып тағы ескертіп кеткен. Бір жерден қабірдің қасына өтіп баратқан кезде үндемей өтіп кетті. Қайтып келе жатқан кезде сол бір жорықтан келе жатқан сол қабірдің астына тоқтай қалды да Құран оқып. Сол кезде сахаба айтқан ғой, өткенде біз былтыр өткен кезде сіз үндемей өтіп кеттіңіз. Биыл неге тоқтап бұл жерге Құран оқыдың десем, бұның артында жақсы балдар қалған екен, сол артына Құран жіберіп, Құран қуат беріп, бұл дозақтан шыққан екен, енді жәннатқа Құран оқу керек деп. Көрдің бе? Біз жәннаттықтарға ол сенің атаң болсын, басқа атаң болсын, оларға Құран бағыштап біз қуат аламыз. Жәннат арқылы. Кез келген жәннат. Жәннатқа шығарамыз. Иә, жоқ. Біз кез келген жәннаттықтарға Құран бағыштау арқылы жәннаттықпен Алланың достары ғой. Біз әулиелерге, көрдің ба? Бірінші біз әулиелерге құрбандық шаламыз. Біз сол әулиелерден сүйіп сұраймыз. Алла Тағала біздің ата-бабамыздың осындай жанын жәннатта ете көр деп сұраймыз да. Сүйіп біз тозақтан өз шығарамыз. Біз әулиелер қалсам. Бұрын мәлім әулиелер біздің Құранымызға да, біздің құрбандығымызға да мұқтаж емес. Ол өйткені олар Алланың досы. Тікелей Алладан олар нұр алушылар. Алланың қызметінде тұрғандар. Олар жәннаттықтар. Жәннаттықтарға бізге мұқтаж емес. Келінше біз жәннаттықтарға мұқтажбыз. Сондықтан қазір әулиелер жәннаттықтарға біз Құран оқып, солар арқылы жалбарынып Алла Тағалаға, Құдайға сол сиынып, біз өзіміз ата-бабамыз құтқарамыз. Сонда әрбір, мейлі ол кімнің атасы болсын, мейлі ол қай рудан болсын, жәннаттықтардың бізге ортақ қазақ болғаннан кейін. Тіптен әлемдегі барлық Алланың достары адамзатқа ортақ. Алланың кімге, Алланың елшісіне айтқан, мен рахмет түрде жібердім деген әлемге. Құранды әлемге түсірдім деген шипа рахмет қылды. Сондықтан бұл ортақ нәрсе ғой. Біз осы жағын жоғалтуға қызмет бұрын бұл қазақты мұның бәрін бізде дәстүрімізде қалыптасқан бұны жоғалтуға неге масхабта мына білімді қауым осылар қызмет жасады да қазір қазақ халқы саяси тұрғыда онда мәңгүт елге айналдық. Мәңгүт елге айналдық. Біз өзімізде бар жоғалтып алдық та енді қазір біз ешкімге сенбейміз да. Ал қандай білім алсақ сол білімімізге сенеміз. Біздіңізге шоқынамыз да, пәлен жерді осындай жалыпты деп, енді сен соны менгеру үшін, сен соны қаліне келу үшін, сен атадастыру менгеруің керек, тазалық сақтауың керек, арам тамақ жеуің керек деп, осындай айтқан кезде, мен қалай дейді мен қонаққа шақырғанда мен? Мен қалай тамақ жеуім керек? Ол дұрыс емес қой шариғат, қалай дейміз қой дейді. Мен өзімен өзім қалай, мен жындымын ба сонда дейді. Немесе сондай болған әйел болса, ол күйеуі сабайды. Сен де әруақ болып кеттің бе жұрттан қашып деп. Ол мен құсам маған болмайды деген. Немесе келінші еркек болса әйелі өзің жүрген жоқсың ба? Орамал тақпайды, сені қалай да соны кімеді. Қырсығы алады да ішіне алады. Солай, біз солай сатпаған ғой. Осындай мен қазақ тоқта. Бұндай жағдайды неге? Бұндай жағдайда біз де мына қазақтың тектілері оянып, бір жүйе құрмай, осыған лайықты бір қызықтыратындай соны, осындай біз бір сол білімді таратпай, бұл ешқашан алға жылжымайды.
Бұдан алға біз жылжымаймыз, біз тоқтап тұрамыз. Бірақ Құдайдың заманға түскен бірген жобасы, ол ешқашанда уақыт тоқтамайды. Күн шықты, күн батты ғой. Сүйте-сүйте ол нұр көбейе береді, арта береді, біз қырыла береміз. Яғни, осыдан кешегі ашық сияқты, неғылдың біз аштан емес, енді рухани ашықтан біз қырып кетуіміз мүмкін, миллиондап. Біз осыған тіреді, бірақ оны ешкім ойлап отқан жоқ, бәрі ойлады да, біз ана мұнай ақша болса, менің үйде қалтамда банкімде ақша тұрса, мен болды, мәңгілік өмір сүретіндей болады да.